Ал отандық жұлдыздарға шекелей келетін толассыз ұсыныстар мен өтініштердің санында шек жоқсында. Тіпті бірі жәрдемге ақша сұраса, кейбіреуі кәсібін жарнамалап беруді өтінеді. Толассыз келетін хаттарға шоу-бизнес өкілдері қаншалықты көңіл аударады. Отандық танымалдар арасында үлгілі жұпқа айналған Арман мен Аша Инстаграм парақшасындағы әрбір хатты жібермей оқуға тырысамыз дейді. Жұлдызды отбасынан сан алуан ұсыныстардан бұрын дайректе көмек сұрайтын жандар көп. Алайда Аша қол ұшын бермес бұрын істі тексеріп алу қажеттігін айтады. Өкінішке орай ол парақшалардың іштерінде өтірік парақшаларда болады. Енді біреулеріміз бойынша оны тексерістен өткізіп барып, яғни расменен ол бір адамның біздің таныстарымыздың таныстары болса, туыстары болса, онда жақындары болса, расменен мысалға Клуб Добряков деген бар. Арман мен Аша әр өтінішті жіті қадағаласа, Жанель Мақажан барлығына сенім артатындай, актриса оқырмандарының сұраныстарын жерге тастамайды. Тіпті оларға қаржылай жәрдемдесуге де дайын. Шынгек негізі көмек жасағаннан кейін оны рия қып жариялауға болмайды. Жасайым, жасамайым деген сияқты. Сондықтан енді әрине дәріпке келіп жатады. Бірін саласың, бірін салмайсың. Ал Инстаграмда 1 миллион оқырманы бар Ақбота Сейтмағамбет мұндай әдіспен көмектесуді құп көрмейді. Мен алдыңыз жылы, есімде 2018 жылы мен бір баланы жаңағы еміне ақша сұраған болатынмын, сторизге салдым. Солай жасаған кезде маған көбісі айтты, бұл жалған ақпарат, бұл әйел жаңағы мошенник деп айтады ғой, өтірік ақша жинап алып жаңағы адамдарға жалынышты көрінгісі келеді деп. Мен одан кейінгі уақытта тексеріп қарайтын болдым. Жұлдыздардың жекесіне келген хаттарды қалт жібермей оқитынына көзіміз жеткендей, олардан мұқтаждығы үшін ақша ғана емес, киімдерін де сұрайтындар бар екен.